Ал Павлодар облысында бір отбасының 6 бірдей мүшесі ыстан уланды. 4 бала, 1 жүкті әйел мен ересек адам жедел түрде ауруханаға жеткізілген. Түске тақау балалардың басы айналып, бірінен соң бірі құлай бастады. Бірден дәрігер шақырттым. Бір кезде өзімнің де әлсіреп бара жатқанымды сезіндім. Иесінің айтуынша баспанадан түтіннің иісі шықпаған, бірақ әулет мүшелері өздерін нашар сезіне бастаған. Артынша жылыту пешінің құбыры бітеліп қалған белгілі болған. Кесірінен улы газ үйге тез жайылып, апатты жағдай туындаған. Бір мезетте 6 адамның басы айналып, тіпті балалар естерінен танып қалған. Сәбилер қазіргі кезде облыстық ауруханада жатқызылды. Ал анасымен ересек қызы біздің аурухананың токсикология бөлімшесіне жатқызылды.